Сәлем достар, бүгін мен сіздермен өте дәмді болып шығатын восточный пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Видеомды соңына дейін көріп, лайк, комментария қалдырыңыздар. Алдымен бізге қажетті заттарды дайындап алатын боламыз. Un, құмшекер, бөлме температурасында еріген май, бір жұмыртқа, разрыхлитель, 20% қаймақ қажет болады. Енді ұнымызға құмшекерді салып, разрыхлительді салып, жақсылап араластыратын боламыз. Толық рецепті описание бөлімінде қалдыратын боламын. Сол жерден көрсеңіздер болады. Енді бөлме температурасында еріп тұрған сары майымызды салып, жақсылап қолымызбен араластыратын боламыз. Отбасымыздағы барлығына қатты ұнады, шаймен ішкенге өте дәмді екен. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, және де өз ойларыңызды комментарияға қалдырып кетіңіздер. Менің арнамдан көптеген рецепттер таба аласыздар. Сол үшін жоғалтып алмау үшін тіркеліп қойыңыздар. Енді бір жұмыртқамызды салып, және де қаймағымыздан 2 ас қасық немесе 3 ас қасықта салып, жақсылап жұмсақ, қолға жабыспайтындай қамыр илейтін боламыз. Қамырымызға май қосылғандықтан жұмыс істеуге өте ыңғайлы, эластичный болады. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ. Енді холодильникке бір 5 минутқа қалдыратын боламыз. Оған дейін сухофруктыларымызды дайындап аламыз. Листімізге қамырды қойып, жақсылап қолымызбен жайып алатын боламыз. Листімізге жабысып қалмайды, май қосылғандықтан. Қағаз қоймасаңыздар да болады. Қамырымызды листімізге орналастырып болғаннан кейін осындай кептірілген жүзім, жаңғақ немесе өріктің, кепкен өрік қоссаңыздар да болады. Мен үйде бар заттарды қолдандым. Өздеріңіздің қалауларыңызға байланысты сухофруктыларды араластырып істесеңіздер болады. Барлығын осылай бөліп шықтым. Майдалап жібермейміз. Тек қана үлкендерін ортасынан бөліп шықтым. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Өте дәруменге бай, шаймен ішкенге өте дәмді, тәттіні жақсы көретіндер үшін әсіресе. Енді салып аламыз, формамыздың үстіне салып, барлығын бірін-кетін салып шығамыз.
Енді үстінен сгущенный молоконы құйып, жақсылап бір келке етіп құйып шығатын боламыз. Печкамызды алдын ала 180-200 градуста қыздырып қоямыз. Тек қана шеттері қызарса болды, ала береміз. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай пісіп шықты, өте әдемі болып, қып-қызыл болып пісті. Енді формасынан алып холодильникке 1 сағатқа қоямыз. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Рецептерім ұнаса тіркеліп, лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Видеомды соңына дейін көріп, қолдағандарыңыз үшін рахмет. Алдағы уақытта басқа да рецептер салатын боламын. Аман сау болыңыздар.